Студенттер. Біз Алматы техника экономикалық қатынас жолдар колледжінің ОПП 1-4 группасының бірінші курс студентіміз. Менің есімім Аружан Әбілхан Құрбанбайқызы. Менің есімім Исабай Ердәулет Бағдатұлы. Ердәулет тұр жанында жарқыраған, жүрек ақ көңіл аңқылдаған. Армандап талай жандар бір көруге аңсауменен таңдаған. Жүзінде күннің нұры ұялаған, жер бетінде мұндай жан туылмаған. Көркінде тұрар мәңгі арай шашып, танысыңдар, міне. Күз – береке бастауы, молшылық мезгілі. Еңбектің қадірін білген қазақ халқы күзді ырыс, береке деп ерекше қадір тұтқан. Ақын жазушыларымыз да күздің қасиетін жырлап отырған. Назарларыңызға күз мезгілі туралы өлеңдер шумағын ұсынамыз. Жапырақтан жаңғырып күз дауысы, алтын бояу үрлейді түз ғарышы. Түйсігіне жұмақты сездіреді билеп тұрған түстердің қозғалысы. Аспаннан сыңғыр етсе күміс хабар, шыршалардың жүйкесі тынышталар. Жорыққа аттанғанда құс атаулы, шеру тартып ұрғандар құмырсқалар. Жер де, міне, тал таппай қағын мұраға, сұлап түсті соғылып кәрі жарға. Қарта ойнайды таласып тас үстінде, жарқанат ой қиял қанбақ сары қарға. Бұл кезде көкжиекте нұр құлаған, гүлдер үні өлтірді-ау шарқыраған. Басын шайқап балашар ермен кемпір, шашынан жусан иісі бұрқыраған. Үйін күнге сәлем бер, ақын ол да, шарабынан бірақ та татып алма. Күзге айналып ағады арық іші, бір шетінен тістелген уақыт алма. Мынау баудың жайқалып бау бұлағы. Күз келсе де жатады тар жолдары. Ғалам үшін тәңірден сауға сұрар, көкке қарай созып тал қолдары. Жүрегімде шайқалып аз ғана мұң, мен мұндай қойылымға мәз боламын. Қыркүйектің шетінде сынып жатыр ойыншығы кешегі жас баланың. Сап сары жапырақтар, сал сары жапырақтар саудырап құлап жатыр атырапқа. Біреудің жанарында, біреудің табанында сап сары жапырақтар жоғалуда. Қаусаған қаңқасы тұр ағаштардың, жасыл бақ тоналуда, тоналуда. Естілмей құстың әні, естілмей құстың үні, жалғанның кетті сәні, ұшты тілі. Сырғасынан айырылған ақ қайыңның басына бар ғаламның түсті мұңы. Сапсары жапырақтар, сапсары жапырақтар саудырап құлап жатыр атырапқа.